Ел оралсақ, танымал әнші Димаш Құдайберген Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлының туған күні қарсаңында челлендж бастады. Бұл туралы әнші өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында бөлісті. Дәл мен секілді жүректеріңіз қалаған Абай атамыздың кез келген шығармасын жаттап немесе оқып, дәл осылай бейнетаспаға түсіріп, желіге салып тарататын болсаңыздар, челленджіміздің басталғанын деп білемін. Қалым таппай мақтанба. Қалым таппай мақтанба. Орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Я айта кетейік, Димаш Құдайберген бастаған челленджде кез келген адам қатыса алады. Үкімет қаулысымен Қазақстанда ақынның туған күніне, яғни 10 тамыз Абай күні деп бекітілген.